Так, жігіттер, мынау Азардың тағы бір жүгіруден басқа екінші тренировкасы бар. Міне күтіп тұр. Қазір екеуін ашам, бір ана бір клеткіден атып шыққан буйволдар сияқты қазір екеуі дейтін. Айда. Оппа! Айда қырылады екеуі деген. Міне. Буйволдар сияқты бір екеуі бір алысып, арпалысып. Мынау дыханияға жақсы, керемет. Шашамайды. Осылай екеуі бір жарты сағаттай арпалысады. Жарты сағаттың көлемінде арпалысады. Екеуі ойнайды, төбелеседі, жүреді, ойнайды. Екеуі бір-бірін қатты жақсы көреді. Екеуі. Жалпы осындай тренировка негізгі өте қажет. Негізгі итті вообще күшік кезінен асыраған кезде мен всегда екеуін асыраймын. Екеуі бір-бірімен төбелесіп, опытшына өседі. Жалғыз өзі іші, онда ол қиындау болады төбелесуіне. Қарақ қояды айнақта кім бар деп. О, екеуі деген кәдімгідей. Осымен отдышкіге жақсы да кішкене, дыханияға жақсы. Ал осылай жарты сағаттай арпалысады. Оған шейін түсіретін менің памятім жетпейді. Сол себепті телефонды қоямын. Но ең жақсы тренировка. Күнде осылай екеуі, күнде. Күнде. Мынау енді ана салмағы үлкен болғаннан кейін ананың бір жерін ауыртып жібереді қасқа. Дауыс шығармайды тек ана қасқа тісімен. Кейде ашуланып кетеді қасқа. Ал осылай.